Қайырлы кеш, Ресей Қазақстандағы Саршаған полигонына баллистикалық зымыран атты. Ресейдің Астрахань облысындағы Капустин Яр полигонынан жіберілген Тополь ракетасы 11 000 шақырымдағы Балқаш көлінің түбіндегі Саршаған жеріне келіп түскен. Ресей қорғаныс министрлігі зымыран полигондағы шартты нысанаға дәл тиді деп хабарлады. Ал мәжіліс депутаттары бұны Ресейдің қыр көрсетуі деп есептемейді. Ресейдің Тополь атты зымыраны Астана уақытымен түнгі 12-ден 10 минут кеткенде атылған. 11 000 шақырымға атылған ракета Балқаштың түбіндегі Саршаған полигонындағы жауынгерлік бөлім ретіндегі масса габаритті макетке тиген. Ресей қорғаныс министрінің баспасөз қызметі сынаудың басты мақсаты құрлығаралық зымырандардың әскери әзірлігін анықтау деген ақпарат таратты. Алайда зымыран атылатынын жергілікті халық білмеген. Неге бұған тоқтамдық жасамайды? Неге бір мезгіл біздің өзіміздің Қазақстандағы адамдардың өмірі неге ойламайды, болашақ неге ойламайды? Жаңағы ракеталар қазақстандық емес, қосымдықтан да ол біздің экологиямызды құртады. Ракетаның белгісіз жерде, белгісіз себептерменен құлауы ол ешкімге ешқандай да пайда келтіреді деп ойламаймын. Дегенмен Ресей өтінішіне 28 ақпанда рұқсат еткен Қазақстанның қорғаныс министрлігі мемлекеттік және жергілікті органдарды хабардар еттік деп отыр. Жоспарға сәйкес, наурыз айында 3 сынақ зымыранын жіберуді жүргізу жоспарланған. Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі 2014 жылғы 19 ақпанда сынақ жүргізу туралы өтінім алды. Өтінімге ағымдағы жылдың 28 ақпанында келісім берілді. Қазақстан Ресейге 7 бірдей полигон аймағын жалға беріп келеді. Ал 92 жылдан бері Ресейдің әскери сынақ жасауына келісім берген Қазақстан тарабы Саршаған полигонын жалға берген үшін аса көп қаржы алмайды. Қазіргі уақытта қоғамда Ресей полигондарын жабу туралы мәселе көтерілсе де, Қазақстан үкіметі тек олардың жерін ғана қысқартуға ұсыныс білдірді. Ал Путин бірнеше күннен бері Ресейдің әскери дайындығын тексеріп жатыр. Бірақ парламент мәжілісінің халықаралық істер қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің төрағасы да коммунистер өкілі де бұл әрекетті қыр көрсету деп есептемейді. Бұл мәселені қыр көрсету деп қарастырмайық. Ресей мен ақшын арасында қарым-қатынастарға байланысты Қазақстанды тартудың бір жолдарды олай қарастырмайық. Өйткені бұндай мәселелерді алдын ала дайындайды. Бұл бір күнде шешілетін нәрсе емес. Бұндай мәселеден қорқуға болмайды. Егер де өздеріңіз білетін болсаңыздар, Саршағанда әскери сондай бір база ма, сондай әскери ұйым тұр. Олардың арасында біздің жаңағы Ресей әскери күштерімен, қарулы күштерімен келіссөз бар. Ал бүгін қорғаныс министрлігі таратқан ақпаратқа қарағанда Ресей осы наурыз айында тағы 2 ракетасын атпақ. Ол қай күні және Саршағанға бағытталама жоқ па, ол жағы нақтыланбаған. Гүлбану Уаниятқызы, Мейрамгүл Салқынбаева, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро 31-ші арна.